Маңғышлак, өзендегі қыз картинасы. Авторы Әбілхан Қастеев. Материалы қағаз. Техникасы акварель. Көлемі: биіктігі 36, ені 56 сантиметр. Мерзімделуі 1969 жыл. Картинада Маңғыстау облысындағы өзен, қазіргі Жаңаөзен қаласындағы қысқы боран бейнеленген. Қарлы боранға ауысқан қатты желден екі қабатты үйлердің жанында жолдардағы адамдардың қиындықпен қозғалып жатқанын көреміз. Боранның күштілігін бағаналардағы электр сымдарынан ақ аңғарса болады. Аспанды сұр бұлт басып, одан сайын күңірентіп барады. Сонымен қатар, туындыда қарлы боранның мәңгілікке жалғасатындай, айналада одан басқа ештеңе қалмағандай, уақыт өз мәнін жоғалтқандай көрінеді.